Assalamu alaikum kurmetli körermendir, arnamızga koş geldinizdir. Allah Tağala adam balasını jub-jubmen jaratkan. Jubaylar arasındağı mahabbat tirşiliktin negizgi tiregi bolup esepteledi. Adam üşün ömürde öz teñin tawıp otbasın kuru nağız bakıt. Barşa adam öz süygenine kosılıp bakıttı ğımır geçsem deydi. Kızlar en mıkta jigitke turmuşka şıksam, jigitter minezimen suluğuna say auruğa joluğup üylensem dep maksat koyadı. Әр атана ұлының отау құрғанын, қызының тұрмысқа шыққанын көрсем деп арман етеді емес пе? Өкінішке орай, қатал тағдыр кейбір ата-аналарға ұл қыздарының отау құрғанын көрсетпей, ажал құрығын ерте айдап, бұл өмірден алып кетеді. Бүгін сіздердің назарларыңызға ең сүйікті қызының тұрмысқа шыққанын қатты армандаса да, ерте өлетінін білген әкенің оқиғасы жайлы айтатын боламыз. Еуропалық Джимсет 30 жасында үйленсе де, 51 жасына дейін әйел екеуі перзент сүйе алмаған. Күйеуін қатты жақсы көретін әйелі дәрігерлерге қаралып жүріп, ақыры Алланың қалауымен Джим 52 жасқа толғанда оған денсаулығы жақсы, торсықтай қыз баланы дүниеге әкеліп сыйлайды. Қызды болған Джимнің бақытында шек жоқ еді. Бақыттан бас айналған әке қызының есімін өзі Джожи деп қояды. Әр күн сайын қызын қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай аялап өсірген. Қызын жанынан да артық жақсы көретін әкесінің бар арманы қызының тұрмысқа шығып бақытты болуын көреді. Өкінішке орай, қызы 10 жасқа толғанда әкесі Джим жазылмайтын ауруға шалдығып қатты қиналған. Ақыры дәрігерлер тексере келе 61 жасқа толған Джимге бірақ жыл өмірі қалғанын айтып ескерткен. Өзінің өлетін анық білгеннен кейін Джим қызының тұрмысқа шығып бақытты болған шағын көре алмайтынын айтып жылай береді. Күйеуінің өмірден бұндай өкінішпен кеткенін қаламаған әйелі ойлана келе 11 жасқа енді толған қызын әкесінің көзінше ұзатуды жөн көрген. Барлық туыстары ақылдаса келе 11-ге толған қызын танымайтын болашақ күйеу жігітке тұрмысқа береді. Әкесі қызына ақ көйлек кигізіп, өзі де арнайы костюм киіп, қызы үшін ұзату салтанатын жасайды. Қызын қолтықта ұстап, баршасына мақтанып, менің қызым тұрмысқа шығып жатыр деген арманды елестету қандай бақыт десеңізші. Келген қонақтардың бәрі де тойдың үстінде қуанып, күліп жүру керек екенін жақсы білсе де, аурудан жүдеп, қызына қимастықпен жалтақ-жалтақ қарай берген Джимді көріп, еріксіз көз жастарына ерік берген еді. Джорджи қыз әкесінің өмірден өтетінін сезсе де, қимастықпен той үстінде әкесін құшақтай берген. Ажалдың кесірінен ерте жасалған ұзату тойы біткеннен кейін көп ұзамай 2 айдан соң 62 жасар Джим өмірден мәңгілікке қош айтысқан. Әрине, оның өз арманын орындау үшін 11 жасқа енді ғана толған қызын ұзатып, танымайтын біреуге тұрмысқа беруі дұрыс емес болып көрінгенімен, ажал құрғыр солай істеуіне мәжбүр қылған. Әр әке өзінің қызының ұзатылып бақытты болғанын көрсем деп армандайды. Дегенмен Алланың қалауына амал бар ма? Ажалың ерте келсе, өмірдің еш қызығына тоймастан кете бересің. Ең бастысы, бала шағаның есінде жақсы әке болып қала білсең, соның өзі үлкен жетістік. Бұл оқиғаны мұсылмандар шүкір етсін, өлімнен қорқып өмірдің мәнін түсінсін, жаман аурудың барын біліп, денсаулықтың қадірін ұғынсын. Отбасы бала шағасы бар кісілер Аллаға шүкір етсін деген мақсатты көрсетіп отырмыз. Әрине, әркім өзінше сабақ алар. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы, сау саламатта болыңыздар.